6 balam anasız al özüm jarsız kaldım. Bul Jambıl Ауданының тұрғыны Жандос Қасымовтың жанайғайы. Үлкен кісілер айт, аман Меккеге кетті, аспанға шығып кетті, келеді. Өте жақсы келді. Мен бәлен деп айта алмаймын, маңдайыма сыймай кетті. Қыз да аяғы ауыр кезінде сол жаңағы ісік түйін пайда болған екен. Ағамыздың келіншегі өзінің ауруын біраз уақыт бойы жасырған екен. Енді сауатсыздық деп айтайын десек, бәріміз сауаттымыз ғой. Адам мен денсаулығын бірінші аманат қой. Өзіне қарау керек. Бұл сынақты көтеру өте қиын. Ағамызға баспана алып жатқан кезде Қызылордадан хабарласып, біз көрпе тігетін едім деп бір кісі хабарласты. Рахмет, Алла разы болсын. Кішкентай құлыншақтарыңызға біз де бір шағын сый сияпат әзірлеген едік. Кеш жарық Алматы арнасының эфирінде шешімі бар ток-шоуы студияда мен Дәнеш Асқарбекұлы. Жалғыздық пен шарасыздық, 6 балам анасыз ал өзім жарсыз қалдым. Бұл Жамбыл ауданының тұрғыны Жандос Қасымовтың жанайғайы. Жұбайымды бір жыл бұрын жаман ауру жалмады. Шиеттей бала шағаның қамын жасап күн кешу қиындады деген азамат редакциямыздан көмек сұраған еді. Экранға назар аударайық. Бұл 6 бірдей баламен қалған жалғыз басты әке Жандос Қасымов. Осыдан бір жыл бұрын жары жаман аурудан көз жұмған. Жандос бүгінде 5 қыз, 1 ұлды жалғыз өзі асырап отыр. Тұңғышы 16 жаста болса, кенжесі әлі 3-ке де толмаған. Келіншегін кеткелі күй қиындады деп, көзіне жас алды. Өте қиын болды, өз алдымызда. Сөйлеп жатып, қара қызына, осы қара қызымды бетін қайтармандар. Сөйтіп нетіп кетті өзіме ұқсаған. Бір жыламай, бір нетпей, сендер аман болдыңдар. 40-қа келді, 5-і күнісі 11-ші айда, 25-і қайтыс болды. Балалар әлі кішкентай, аналары аңсайды, жиі жылайды дейді Жандос. Мамасының енді, қыз дегенде білмейді ғой енді, ана інім қайтып келін деп. Ана балаларына мама деп нетсе соларға бет сүйсініп, сөйтіп қарайма. Жүрегім ауырып кетеді. Бұлда енді менікі манам қайда дегендей ойлайтын шығар енді. Жандос бүгінде бала шағасын асырау үшін ілінген жұмысты істеп, күнкөрістің қамымен жүргенін айтады. Жүк тасымалдаушы, жалдамалы жұмысшы болады екен. Өзім сол қазір майда шүйде жұмыс, шөп науқан кезі. Шөп көмектесем жаңа. Енді ол жақта күндік табыс қой, иә? Күндік табыс қой, ха. Жалдамалы. Жалдамалы ғой, иә. Күніге қанша табасыз? Бір түгіне 100 теңгеден аламыз, сол. Тағдыры маңдайынан сипай қоймаған Жандос Қасымов бүгін студиямызға балалармен келген еді. Олай болса, қарсы алайық. Қош келдіңіз. Сәлем балалар, қош келдіңдер. Жандос мырза, жаңа сюжеттен біліп жатырмыз, жарыңыздың қайтқанына тура бір жыл болған екен. Алдымен сізге көңіл айтамыз, бекем болыңыз, жатқан жері жайлы болсын дейміз. Мынау тағдырдың ісіне амал нешік әрине. Енді айтыңызшы, жарыңыз неден қайтыс болды? Не, мына жаман дерт пайда болып, омырауына шығып, ісіктен қайтыс болды. Онкологический дейді ғой. Қашан шалдықты ауруға? 3,5 жыл болды ғой қазірден. 2,5 жылдай ауырды. Қаралған 2 жылдай қаралды да. Ота жасалды. Ота жасағаннан кейін жақсы болып, 3 айдан кейін қайтадан бөртіп, қайтадан жаңадай шығып. Аналық екен. Содан химия курсын алды. Химия курсын алды, аха. Бір жылдан аса алды. Кейіннен жаңағы дәрі нелер действовать етпей қалды, жүрмей қалды артынан. Өте қымбат дәрілермен 3-4 сағатқа дейін жаңа не болады, укол салады, сонымен шыдайды. Енді айтыңызшы, сіздің жарыңыздың есімі кім еді? Раушан. Раушан. Кеңесбек қызы Раушан. Сонда алғаш қалай білдіңіздер, ол белгілері қалай болды? Белгілері болғанда
жаңа уйқу без чошыған деп. Сүт ием қазақшем кенеттік біз. Кетіп қалады ғой деп. Сүтсек ондай емес екен. Бес шошынға деп өздеріңіз ойладыңыздар ма? Жоқ әлде бір диагноз қойды ма? Жоқ қоймады. Өзіміз үлкен кісілер сондай болады ғой деп. Жаңа массаж жасатып емші болды, сол кісіге бардық. Емшіге бардыңыздар, ол кісі массажбен кетіремін деді, иә? Иә. Ол кісі сізге сөйтіп айтты ма, сонда бес шошынған деп? Иә, сонда бес шошынған деп ол кісі сөйтіп айтты. Жазып беремін деді ме сонда? Иә. Қарайық, нетейік деп енді бір екі айдай сөйтіп неттік. Сонымен болмағаннан кейін бармадық ол кісіге. Сонымен больницаға барып анализ өткізуге осындай жаман дерт болып шықты. Екі ай сөйтіп, бес шошыған деп массаж жасатып, уақыт өткіздіңіз. Уақыт сөйтіп өткізіп алдық. Емшіге қанша төледіңіздер? 1000 теңгеден төледік күн. Массажы бар, жаңағы иә, мазы бар. Бәрі соның ішінде. Не қайтпады, жаңағы сік төмендемейді. Сол қалпы. Енді осы жерде құрметті сарапшылар, сіздердің пікірлеріңізді білгім келеді. Жалпы біз мынау дәрігерден бұрын алдымен өзімізге өзіміз диагноз қойып, одан кейін жаңа түрлі емші тәуіп дегенге барамыз. Сіздердің пікірлеріңіз қандай? Бұл жерде біз уақыт әр адамның қазір бір-бір тәуібі бар деп ойлаймын. Бәрі сол психологқа барады, тәуіпке барады. Түк шешпейді, сол психологта түк те шешпейді, тәуіп те түк те шешпейді. Анау қол жетімді болып көрінеді ғой сіздерге. Жеңіл болып көрінеді де, жеңіл болып көрінеді. Бірақ мен ойлаймын, сол емші уқалайым деп, массаж жасайым деп ушықтырып жіберді ау деп. Басында барсаңызда, иә, өйткені омыраудағы ісіктер қазір тез емделеді ғой. Бес әйелдің біреуі ауырады сонымен. Сонда біз неге дәрігерге сенбей, неге біз сонда емші тәуіптерге жүгінуді жөн көреміз? Бәріміз емес, бірақ дегенмен көпшілігіміз солай ғой. Мен 80%-ым сондай ғой, сондай ғой. Оның себебі не деп ойлайсыздар? Енді сауатсыздық деп айтайын десек, бәріміз сауаттымыз ғой. Бәріміз сауаттымыз, бірақ анау қол жетімді. Жанымызға жақын болып көрінеді да емші. Одан бұрын немқұрайлылық сияқты. Иә. Өйткені біздің қазақтың аналары өздері ауырса шай ішіп жазылып кете береді ғой. Бірақ балдар ауырса бірінші жүгіретін кісілер ғой. Бірақ енді эфирді көріп отқан аналар бар, көптеген көрермендер бар. Егер адам енді денсаулығын бірінші аманат қой. Өзіне қарау керек. Дінде де бірінші адам өзіне жақсылық жасау керек қой. Енді оның қиындатып жүрген жерлері де көп қой бізде. Медицина мысалға бұл кісілер ауырып тұрмын, басым ауырып тұр деп барады. Олар келесі аптада кел дейді. Не жаңағыдай медстрахованиясын төле дейді. Сосын бұл кісілер жаңағыдай оны қаншама ай жиналған төленбеген деген мәселелер болса, сонымен уақыт жоғалтады да жарайды, мынау тәуіпке неге бару жеңіл болып тұрған шығар. Сондай да мәселе бар ғой. Одан бұрын негізі жеңгеміз, жаңағы ағамыздың келіншегі өзінің ауруын біраз уақыт бойы жасырған екен. Мен сұхбат алдым ауылына барған кезде, анасымен сөйлестім, сол кезде айтты, Жанел соңғы қызы босанарда, босанғаннан кейін басталған бұл ауру. Ешкім білмеген де. Сосын құрсағына бала біткеннен кейін оның ұл екенін біліп, нар тәуекел деп осы ерғанатты өмірге алып келген екен. Ал Жанелдің жасы нешеде қазір? Жанел 4-ке толмады, иә? Толған жоқ, 4-ке енді келді. Ал енді дәл осы жерде біздің отандық медицинаның жағдайын байқаңыз. Екі аяғы ауыр болған кезде, екі қабат болғанда әйел. Барлық жерді қарау керек негізі. Көкірегіңді де қарайды, қаныңды да, жаныңды да, дымыңды қалдырмай қарайды. Сол кезде неге байқамаған? Ана Жанелден кейін басталды деп тұр ғой журналист. Көрдіңіз ба, сұхбат алғанда айтты деп тұр. Сол осы жерден ақ мысалы сеніміміздің тағы да бір селке түсіп тұрған несін көріп тұрмыз ғой. Мен кейіннен естідім, жаңа келініме айтқан екен, жаңа қызда аяғы ауыр кезінде сол жаңа ісік түйін пайда болған екен. Оны маған жасырған, айтпаған. Неге сізден жасырған сонда? Білмедім. Ол өзі де кетіп қалады деп ойлаған шығар жаңа. Сонда ұлға аяғы ауыр болғанда айтыпты, бұл босануға болмайды деп сондай неткен екен. Онда кейіннен жаңа келінім екеуі әңгімелесіп отқанда естіп қалдым. Соны неге айтпадым дедім. Ұл болғаннан кейін мен айтпадым, мен осы ұлды босанамын.
ол ауруды жеңемін деп мүлдем айтпаған оны. Кейіннен жаңаға Ерғанат емшекте болды. Сол кезде сол жаңа тексерілгенде неге айтпадың? Не жоқ осы ұлды ұлдығылайын. Ұл болғаннан кейін мен айтпадым. Ол ауруды да жеңеміз деп жаңандай жігерлік нетіп ол не іштен етпейді. Сонда сіздің арманыңызды орындау үшін, сіздің көңіліңізден шығу үшін істеп отырмын. Бір жағынан сондай деп ойлаймын. Сонда жарыңыз сол сіздің арманыңызға қол жеткізу үшін өзін құрбан етті деп ойлайсыз ба? Иә, солай деп ойлаймын. Қазақ әйелдерінің мына жанкештілігі ғой. Иә. Жанкешті ғой біздің қазақтың кеншектері бар ғой. Ауылдық жерде тұрады. 70% бар ғой мына қылтамақ пен енді бастауыш жаңағы зоппен ауырады. Қан деген кеткен анемия, ауру табады ғой баланы бар ғой. Сосын кейін жаңағы шүбірлетей бес қыз тап. Ұл керек қой енді саған көрдің ба? Сұлтанның тұқымы сияқты ұл болмаса әйтеуір миын жейтін шығарсыңдар, миын жемесең де өзің жейді ана қатын бар ғой. Әйтеуір ұл табу керек та. Егер сен алдын ала білсең де бауырым, әйелің саған айтса мысалы марқұм жатқан жері жайлы болсын. Міне ұл көтеріп тұрмын. Бес қыздан кейінгі арманым, арманымның асқары орындалып тұр. Бірақ та мен алдыруым керек болып тұр. Алдырып баланы табатын болсам, мынау масқынып кетеді, өліп қалуы мүмкін дегенде, қандай шешім жасар едің сен? Әйеліңді таңдайсың ба, ұлды ма? Енді ол жерде енді. Жаңа емделіп, одан да ары қарай болады ғой енді. Үміттендің ғой енді, үміттенесің. Ол байқұстың да үміті болды ғой, марқұмның да үміті болды ғой енді. Мына баланың жарығы үшін. Қалай. Ол кісі де айтпай кетті ғой соны. Ол кезде оның айтқанда басқадай жағдай болар ма еді. Жаңағы емделіп, қаралып енді Алланың Алла берсе енді. Енді бұл жерде Жандос ағаны жазғыруға болмайды деп ойлаймын. Кінә артуға себебі өткен өтті, тағдыр парағы жазылды, өзгерте алмаймыз. Мүмкін ол кісінің енді діннен аса хабарым жоқ, дегенмен де тағдыры сондай шығар. Өзінің өмірін қию арқылы өмірге өмір алып келіп отыр. Мүмкін осы Ерғанат келешекте президент болатын шығар, иә, елдің тұтқасын ұстайтын жақсы бір азамат болатын шығар. Бірақ та басқаша, басқа қазақ кеншектеріне сабақ болу керек та осы. Сабақ болу керек, өте дұрыс айтасыз. Мына сіздің азаматыңыз қазір жасы нешеде? 3-ке толады. 3-ке толады, иә? Сентябрьде 3-ке толады, 40 кетті. Ұйқысы қанбаған секілді. Таңертең ерте ауылдан шыққан. Алтыда тұрғызып алдық. Сөйлей ме, тілі шықты ма? Жоқ, тілі шықпады. Енді сөйлеп отыр. Енді сөйлеп жүр ма? Алғашқы сөз қандай болды? Алғашқы сөз деген папа дейді. Апа дейді. Атасын айтады. Енді көрген білген адамдарын айтып жатыр ғой. Енді мына шеттегі қыздарыңыз бұларға да оңай болған жоқ қой. Анасының қазасын қалай қабылдады? Бұл қыздар енді білмейді ғой, жаңа әкпеміздің үйіне апарып тастадық. Жаңа шулап бүйтіне түнде таңғы бес болмай қайтыс болды. Сол кезде апарып тастадық. Сонан енем жаңа үлкен кісілер айтты, мамаң Меккеге кетті, аспанға ұшып кетті, келеді деп. Анада да сұхбат алып нетіп жатты, қызынан сұрап жатыр ғой, аспанда Меккеге кетті деп. Қазір білмейді ғой енді. Таңғы бесте келместің кемесіне мініп кетті дедіңіз ғой. Сол күні таңда сіз қасымда болдыңыз, ақырғы сапарға өзіңіз шығарып салдыңыз ба? Иә. Сөйлеп жатып сөйтіп кетті. Сөйлеп жатып? Сөйлеп жатып. Қиналмай кетті, иә? Қиналмай, сөйлеп жатып, мен қара қызымның бетін қайтармаңдаршы осы қыздың деп. Қиналмай, сөйлеп жатып, мен қара қызымның бетін қайтармаңдаршы осы қыздың деп. Көп балалы әке Жандос Қасымовтың әлі күнге баспанасы жоқ. 13 адам Құрқылтайдың ұясындай кішкентай үйді паналап жүр. Жарынан айырылған Жандостың жалғыз арманы отбасына, бала шағасына
bir baspana bolsa deydi. Toluqraq şağın jarnamadan soq. Bizim redaktorlarga bergen suhbatıñızda bir kızıñızdıñ sol körgen tüsi turalı aytıpsız, osı jaqında tüs kördi. Janel bolu kerek e? Ya, Janeldan kişkentay kızım. Ya. Taŋerten ja mamalap jılap turadı. Sol tüsine kirdau dep oylaymız endi. Men sonda salqıldap jılap ja. Аңсайды ғой, аңсайды. Сағымды мекен. Сол 8 жарым, 8-дерде су таңертең. Не бір шошынып оянғандай болып тұр. Бұл қызбен бірге жылап өзімізді. Қаз балалардың күтімін бәрін анаң жасап отыр ғой, иә? Негізі арамызда Жандостың анасы Турдыхан Қасымова да студиямызда болуы керек еді, бірақ денсаулық жағдайына байланысты бүгін келе алмады. Дегенмен де Anağınız, özünüz jaylı, otbasınız jaylı bizden jurnalistlerge suhbat bergen et. Ekranğa nazar audarayık. Jandos şarınan ayrılğalı, oğan kolğabıs bolıp janında anası jürdi. Altı balasımen oñay emes, onun üstüne özümnün de densaulığım naşar. Sırqattanıp qala beremin degen ak jaulıqta ana kelininin soñğı gündere turalı aytıp berdi. Kelin sol ağırdı, özü sol 5 kız turdu, 5 kızdan keyin. Ол туам деп сол жаңа 4-ші қыз туған кезде ауырған екен, оны бізге айтпаған. Соны менен содан ақырын-ақырын массаж жасап, бірдеме қазақша қарап, сөйтіп жүріп, енді осындай асқындатып алды. Соны мен 5-ші қызды туған деп өзіне түсіп болған, соны мен оны тумасқа не деп соны туған, бірақ негізі 4-ші баланы туған кезде болған екен. Түйін бала. Мен жеңем деді ол, келін айтты. Жеңем мама деп, о жең сен, мықтысың деп қойды. Жеңе мақ деп жүрді, кейінгі сол, кейінгі химияларда күрт түсіп кетті. Бұл Тұрлыған апайдың тұңғыш келіні еді. Босағамызды аттағанда 20 жастағы кішкентай ғана қыз еді. 16 жыл адал қызмет етті. Жүрегіміз ауырады дейді ол. Келінім өте жақсы келін болды. Өте шыдамды, барға да көнді, жоққа да көнді. Ашысына да тұшысына да көнген өте үлкен келінім ғой, өте жақсы келді. Мен бәлен деп айта алмаймын, маңдайыма сыймай кетті. Енді мысалы Жандос ағаны үйлендіру ойыңызда? Ойымда бар. Енді өмір сонымен тоқтамайды. Чал адамдар да әйелсіз күн көре алмайды мысалы. Оны үйлендірсем, бір осы алты балаға қазір мейірімі бар, бір адам жолықса үйлендірсем деймін енді. Анаңыз бізге осылай деді. Айтыңызшы, сіз анаңызбен бірге тұрасыз, иә? Сіздерден бөлек тағы кімдер тұрады дейді? Бауырым бар, менен кіші. Сонда жалпы қанша адам бір үйде тұрып жатсыздар? Менде әкешем бар, менің алты балам бар. Жаңа бауырым келін бар, 10 бала шағасы бар. 10 шақты адам, неше бөлмелі үйде тұрасыздар? 4 бөлме. 4 бөлмелі, иә? 4. Дәя кухня анесмен, 5 бөлме. Негізі қалада тіршілік жасап жатқансыңдар ғой, ауырған соң бардыңдар ғой енді еріксіз ауылға. Бірақ қалада үй жасамадыңдар ма? Үйлерің жоқ па? Үй болды, кішігірім үй болды. Оны сатып жаңаға қараттық. Әйеліңізді операциядан кейін? Операциядан кейін. Шетелден, шетелде емдету үшін бе? Иә. Оған жаңағы немізді жібермек келсін деді. Оған қаражатымыз болмады, оған танысымыз да болмады. Содан еріксіз тұрып жатқан үйлерін сатып жібердіңдер ма? Сатып жібердік, иә, кішігірім бір үйіміз болған. Осы Алматы қаласындағы, иә? Содан кейін енді қайран болмағаннан кейін амалдың жоғынан? Иә, амалдың жоғынан. Ауылға бардыңдар ма? Ауылға бардық. Жәрдемақы аласыз ғой? Аламыз. Мемлекеттен. Үйдің де кезегіне тұруға болады. Сіздерге көп жәрдемақы береді. Қазір мемлекеттің жағдайы жақсы ғой. Көп балалы аналарға, көп балалы отбасыларына жағдай қарастырған. Әке шешемнің қара шаңырағында інімен бірге тұрып жатырмын дедіңіз. Енді біздің журналистер сол сіздің сол үйіңізде де болып қайтқан еді. Экранға назар аударайық. Шеттей алты баламен пәтер жағалап жүрген әкенің жайына жергілікті жұрт қатты алаңдайды.
Сөйтіп бұл мәселені көрші ауылда елге үнемі қол ұшын созып, көмектесіп жүретін Гүлмира Шәріпова есімді еріктіге жеткізе. Осы кісінің несін берді, тағдырын айтып берді. Бір адам көмектес аласыз ба, алты баласымен үйсіз квартирде жүр деп. Сөйтіп біз келіп кеттік. Келіп көрейік деп келсек, Жандос болмады, жұмыста болды қалада. Бала шағасын көріп, анасымен танысып, жүрегіміз ауырып, жылап, сонын жаңағы жанымда келген, мемен еріп келген бір жамағат әйел бар еді, сол кісіге мына кішкентай жабысып, мамасына ұқсатып, ұйықтап қалды қолында. Соны көргенде бәріміз жүрегіміз ауырды, мамасын сағын жүрген. Гүлмира Шәріпова жеті адам тұрақтаған екі бөлмелі үйдің күйін көргенде күйзеліске түсіпті. Қалайда көмектесу керек деген ой бір сәтте маза бермеді дейді ол. Мына жерде алты баланың бәрі жатады, иә? Алты бала мен Жандос осы жерде жатады. Ана жерде ыдыс-аяқ жуады екен. Көрсетейік. Мына жерде мына ыдыс-аяқ жуады. Сіздер тұрып жатқан әкешіңіздің үйі осы ғой, иә? Енді өзіңіз осы уақытқа дейін басқа бір жеке баспанам болса деп әрекеттеніп көрген жоқсыз ба? Онда енді ауылдан жаңағы әкімшілікке жер береміз деп кіргем. Осы береміз деп неткен енді оның әлі барман. Жалпы осы жерде сарапшылардан сұрағым келеді. Бұл кісі көп балалы әке ретінде басында осындай жағдайға байланысты мемлекеттен үй алуға қаншалықты мүмкіндігі бар? 100% сын құқығыңыз бар. Сіз мысалы ауылды жерде тұрсыз, сол жерде несіз ба, тіркелгенсіз ба құжатыңызбен ауылда? Сізді өкіметтің өзі іздеп тауып алады ғой. Мына балалар мектепке барады. Сол жерде де барлық бір-бірімен ведомствоны бәрі бір-бірімен тығыз байланыста ғой. Сізге жәрдемақы беріледі, сосын кейін автомат түрде сізді жерге де, үйге де жаңағы кезекке қойып қояды. Бірақ енді қайта-қайта бару керек та, бару керек, сұрау керек. Менмін деп өзіңізді көрсетуіңіз керек қой. Сол кезде бір нәтиже шығады. Алты балалы жалғызбасты Жандостың жай күйінен жақсы хабардар және сырттай жанашыр болып жүрген сол ауылда үнемі қайырымдылық іс-шараларының басында жүретін жергілікті белсенді Гүлмира Шәріпова алдымен осы хабарласқан еді. Гүлмира ханым бүгін студиямызда. Амансыз ба? Қош келдіңіз. Гүлмира апай, Жандостың жағдайын қашан және кімнен қалай білдіңіз? Мен станшын алғанда мерімді де қайырымды группасын ашқан 2 жылдан бері. Көп бала аналармен жесір аналарға көмек беріп жан жақтан, қайырымды қорлардан көмек сұрап, 13 баспаналы болғызып аналарға көмектесі. Оқсылер, ал Жандосты қайдан білдіңіз? Ал Жандосты маған сол группада отырған бір аналар айтты осындай. Әке бар қарақастекте. Алты баласы мен анасы қайтқан өмірден деп көктем айында сол енді андамында жаңағындай қорларға айтсаңыз енді бәрі кезекке қояды ғой енді шындығын айтқанда. Сонымен тосып отырдық ақырын. Содан енді сізге айтты. Содан өзіңіз бардыңыз ба үйіне? Мен иә көктемде барып бір көріп қайттым. Барып балаларды көріп тұрып жатқан үйді көрдіңіз, иә? Иә, сол туралы айтып кетсеңіз. Сол барғанымда Жандос жұмыста болды, анасы үйде болды, ол кезде әлі суық болған. Жандостың қарындасы да өмірден өткен, 2 бала қалған. Оны да мамасы өз қараған. Иманды. Мына 6 баланы үйінде тағы бір қолында отырған ұлдың 4 баласы бар. Үлкен кісілерді санамай-ақ қояйық, соның өзінің 12 бала. Енді 12 бала бір үйге сия ма? Батыр ана екен. Анасы. Сол мен барғанда анасы жылады, мына балалар деді. Бір үйдің балалары күнде төбелеседі. Ал 3 отбасыдан біреуінің шешесі жоқ, екіншісінің шешесі жоқ, ана екеуінің шешесі мен әкесі бәрі бір-бірімен қырылысқанда ішінде отырып мен қайсын жақтарымды білмеймін деп. Дұрыс. Мен сонда ана мамасының несін нетіп, мен сол жерде жылап, өзім жүрегім ауырды, сол күні келіп
ойладым мен қалай көмектессек деп. Сол ойымнан шықпады. Содан аяғасынан сондай тағы күндер өтеді ғой тұр. Нетес жаңағы 12 баланың кірін жуған, тамағын олардың жаңағы енді бәрін айтып жеткізу оңай емес. Оны адамның басынан өту керек ол. Дұрыс айтасыз. Өтпей ол ешкім түсінбейді оны. Сол үшін Жандосқа не айттыңыз сонда? Бұл кісі сабырлы кісі. Бұл кісі ештеңке сұрамайды. Бұл кісі ештеңке сұраған жоқ, шындығын айтқанда. Ешкімнен баспана сұраған жоқ, ешкімнен көмек сұраған жоқ. Бірақ та бұл кісі ер азамат қой. Сонан кейін сұрамағаннан кейін мен өзім белгілі болып тұр ғой енді жағдай. Бұл кісі сөйлету де қиын. Қазір де қиналып отыр, мен түсініп отырмын. Бұл кісі қатты қиналып отыр. Өйткені жаңағы жарты жолда жарынан айырылу ер азамат қой өте қиын. Әйел адамдар жаңағы оңай оны нетеді. Ал ер азаматтар оны қиын. Балалар мынандай кішкентай аналарын сұрайды, түнде жылайды. Соның бәріне боксы көніп отыр. Іштен тынады ғой енді. Іштен тынып отыр. Келіп кеткенде қандай ойда болдыңыз? Бұл нағып жүрген адам не үшін келді деген сияқты бір таңданыс болды ма? Енді алғашында болды. Жаңағындай кішкене сенім кіремейгенде боласыз ғой енді. Бірінші таныған адам болғаннан кейін. Бірақ бәрібір де үміт оты жарықта қалды ғой енді. Иә. Бірақ енді анандай жылы сөз нетіп жаңағы керемет сөздерді айтып атқаннан кейін адамның несі келеді ғой. Бұл өмір сынақ өмір. Ол сынақты көтеру өте қиын. Кейбірлері сол сынақты көтере алмай сыныпта кетеді, араққа салынып кетеді, басқа да жолға салынып кетеді. Бұл азамат соның бәріне ештеңеге сынбай алты баласына кішкентай құрттай қалған соның бәріне шыдап отырған осы азаматтай азаматтарымызға біз қолдау көрсетуіміз керек деп шешіп балалар осы Жандосқа жетсе екен деп бірақ та шет жағасын айтқан сондай алты бала бар сол маңайда деп шөп шабады деп сол өздері деп тауып алып апай біз таптық дейді Жандосты. Жақсы, міне сол Жандосты тапқандардың бірі студиямызда отыр Әмірбек мырза блогер. Ал әрі қарай өз аузыңыздан естейік. Сонымен ағамыздың басында бір ондай жағдай өткенін білмедік біз негізі. Мен жаңағы түсіріп тұрдық аға осындай біз елге жәрдем беріп жүрген бауырларыңыз біз басыңызда кредитіңіз бар ма деп сұрадық. Иә, елім ауырған кезде алғанмын деді сонымен. Әйеліңіз қайда? Дүниеден өтті. Біз енді ол жерде ойланып қалдық. Қалай болады екен деп. Сонымен басымда қанша аға кредит бар дедіңіз? Бір көп сумма 700 мыңдай бар еді, бірақ ол арестке түсіп қалған екен, иә? Сонымен бізде уақыт аз болды. Уақыт аз болды. Аға енді біз қазір ұзын ағашқа бар бол, нені арестен шешеміз дегенше кеш батып кетейін деп тұр. Бірақ енді бір жәрдемін берерміз дедік та, түсірілім түсіріп алдық. Түсірілім түсіріп алдық. Сонымен бірақ жәрдем берерміз аға деп кеттік. Сонымен сөйтіп кеттіңіздер. Ағамыз баспанамыз жоқ деді. Содан кейін біз енді осы жерде Жандос мырзадан сұрайыншы. Осылай төбеден сау өтіп бір бейтаныс адамдар келіп сіздің қал жағдайыңызды сұрады. Сосын аяқ астынан көмектесем деді. Басында сіз қалай қабылдадыңыз? Мен сеніңкіремедім. Оқсы ештеңе сұрамайды. Қазір жарнама. Үйлі болған Жандостың ендігі арманы қандай? Жандос Қасымовтың отбасына қолдау көрсеткісі келетін жомарт жандармен жарнамадан соң тілдесеміз. Бірінші апаң келді ақжаулықпен. Одан бауырың келді шустыр, жалмаңдап. Таң қаласың ғой енді. Өзің өзің қиналып отырсың мына жаққа. Енді өмір бақи әр нәрсе сізге тегін келген жоқ қой. Бәрін еңбекпен тауып келе жатырсыз. Сонда бұл ұсынысты қалай қабылдадыңыз? Алдында енді сеніңкіремедім. Жаңа апамыз айтып неткеннен кейін. Бұл неғылған батпан құйрық дедіңіз ғой. Жаңағы
asqa jaŋa jıldık dep soğan dayındalıp atırım dep müldem moyumda bolmat jaŋa polyada jürgenmiz bawırlarım kelip östip jaŋanda net abiz 100 000 teŋge karajat alıp ketip asqa dep aŋa mutkap sonra asqa dep kömegimiz siz endi mana şöpke çıkpay koyunuz 100 000 bizden kömek dep salıp berdi dayındalıŋız. Rahmet, Allah'dan kaçsın. Әлеуметтік желіге сол күні кешкісін шығардық. Біз ағамызға жәрдем бердік деген жайында. Жобаның да енді жастарға үлгі болсын, жағы жақсы дүние ғой. Жаман дүниеден көрі жақсы дүниені шыққан дұрыс қой. Именно осы заманда. TikTok желісіне салған бірінші. Содан кейін Instagram желісіне салынды. Содан кейін қарасам, 2 күннің ішінде 600 мыңға жуық қаралым жинаған. Халық кәдімгідей қолдап кетті. Баспана алып берейік, баспана алып берейік, баспана алып берейік. Instagram желісін ашамыз, ол жақта да халық қолдап жатыр. Сөмен халық ұсына бастады өзі. Халық ұсынып жатыр, иә, халық қандай дайын тұр да. Үй алып берейікші деп, сонда бір құлшыныстар мықты болды халық. Сөмен Алла бізді бекерден бекер апармаған екен ғой ол жаққа дедік та. Қорлар жасып кетті. Мына қорлар, кәдімгі қорлардың өзі бірден шығып кетті. Сонымен елге көмек бер деген қайырымдылық қор. Осыған дейін 45 баспана мұқтаж отбасыларға алып берді. Неше күнде қаражат жиналды? 24 сағатта ма? Сондайда. 24 сағат шамасы, я, сол бір тәуліктің бір жарым күннің көлемінде, я. Өйткені қолдаған халықтың саны өте көп болды. Қазақ жанашырымыз ғой. А, бәрекелді. Біздің журналистерде Жандостың жаңа баспанасында болып қайтқан еді. Олай болса, бәріміз тамашалайықшы Жандостың жаңа шаңырағы қандай екенін. Біз Жандос ағамыздың жаңа үйіне келдік. Абай көшесі 20-шы үй. Ал бисмилла деп оңайықпен кірек. Бисмилла. Сіздерге шағын рум-тур жасағым келіп тұр. Міне мынандай керемет бақшасы бар, қараңыздар. Алмалар өсіп тұр. Ертең бұлар піскеннен кейін неше түрлі тосап жасауға болады, компот жасауға болады балаларға. Су, свет, газ бәрі бар ғой, иә? Бәрі бар. Мына жерде қол жуады. Қол жуатын жері. Мына жерде тамақ істейтін жер. Зал. Қонақ күтесіз ғой бұл жерде. Иә, Алла берсе. Құрлаған қонақты осы залда күтеді Алла берсе. Бұл демалатын бөлме, иә? Демалатын бөлме, штабында мен келдіңіз деп жаңа. Бұл жерде демаласыз. Ағамыз жұмыстан келгеннен кейін осы бөлмеде демалады. Мына жақта тағы бір жатын бөлме бар екен. Бұл жер. Үлкен қыздың бөлмесі деп кетіп қойғансыз. Сол шторм несінде біледі ғой. Кіші бөлме ол. Ұяғанап бен бөлмем деп. Душы. Туалет. Екінші күн түнеп осында. Күтті осы. Иә. Қалай екен енді жаңа үйдің аурасы, энергетикасы? Жақсы, жақсы. Ал Жандос мырза, қоныс құтты болсын. Құтты болсын, иә. Мынау шаңырағыңыз шаттыққа бөленсін де дейміз. Балалар қалай қуанды? Әй, бауырым, сен бар ғой. Кірген кезде қандай көңіл күйде болды? Мына 5 қыз бар ғой, 5 шәугім шай ғой саған. Мынаның бәрі байлық, мыналар өседі ғой, фу-фу-фу. Байлық алып келеді саған. Байысың сен. Есебесі ғой. Бір жақсылық іс болатын болса, жақсы адамдар қатар жүреді дейді ғой. Ағамызға баспана алып жатқан кезде Қызылордадан оқырмандарымыз хабарласып, біз көрпе тігетін едім деп бір кісі хабарласты. Соны Қызылордадан салып жіберейінші қоныс тойына деп. Сондай бір жылылық болды да. Оны салып жүрген таксист кісі осындай қайырымдылыққа баратқанын біліп, көрпе десті, ол кісі тегін келді да. Барлығы жақсылықпен келе жатыр да. Енді бұйыртса, ағайға эфирге кесіге табыстайын айтпақшы аманатыңызды. Иә, иә. Бәрекелді, оны алып келдіңіз ғой. Кешіп алып беру керек. Эфирден кейін табыстайым ағайға. Бәрекелді, тамаша, эфирден кейін. Бақыт боламыз сол. Иә. Келін болса. Қараңыздаршы, міне, түсінау Қызылордадан арнайы естіп, қолдан келгенше
көмек қылып, тігіп, одан кейін жағы такси жүргізушісінің өзі осы мына қайырымдылыққа менің де бір себебім болсын, үлесім болсын деп жатыр екен. Құдай бұйырса, ол сыйлықты эфирден кейін сіз өзіңіз арнай табыстайсыз. Және сыйлықтар мұнымен бітпейді. Жәке, жаңа сіз бір сөзіңізде мынау үй тамаша деп қуанып жатырсыз, бірақ енді біраз әлі шаруалар бар, үйдің ішін әлі толтыру керек деп жатырсыз. Үйдің ішін ең бастысы баланың күлкісіне толтырдыңыз, енді сол бір шағын жиһаз, перделерді ілу керек деп жатыр екенсіз. Міне осы жағынан да көмектесетін қайырымдылық қолын созып отырған жандар бар. Бүгін студиямызға келіп отырған кәсіпкер және дәл осындай қамқор, меценат болуға талпынып жүрген Айдын Қазынабек мырза, ол кісі де құр қол келмеген екен, сізге бір сый сияпатым бар деп отыр екен. Айдын мырза, сөз кезегі өзіңізде. Ең біріншіден сіздерге Алла жеңілдігін берсін. Анадан айырылу ол оңай емес, мынау әсіресе балалар. Еркек адам қалай да болса, балаларсыз өзі күн кешеді ғой, бірақ кішкентай балалармен ол үлкен ерлік. Сондықтан бізде құрып қарап отыра алмаймыз. Сол сіздерге енді бізден кішігірім көмек болсын. Жаңағы біздің бүгінгі күні жұмыс істеп жатқан кофехана, Номад кофеханасы желісінің атынан қаражат күйінде сыйлығымыз бар. Бәрекел, тамаша. Бәрекелді, тамаша. Номад кофеханасының басшылығының атынан сізге. Мінекей, сізге шағын сый сияпат. Негізі осы үйді рум турды түсіріп келдім ғой, сосын енді перде сілінбеген, кейбір бөлмелерде перде болған жоқ, сосын аға енді Алланың қалауымен реттеледі ғой деп айтты да. Сосын мен енді қалаға келгеннен кейін көмектесетін, сәлде болса көмектесетін кәсіпкер іздей бастадым. Енді бағанағы Әмірбек мырзаның жаңа апайымыздың айтып отқаны рас, шынымен Алла өзі адамды алдыңа алып келеді екен да. Айдын мырзаға хабарласқан кезде ол кісі бірден келісім беруге келісті, бір-екі мәселелерді талқыладық, сосын болды, әңгімесі жоқ, көмектесем деді. Міне енді балалардың несібесі ғой. Сізге көп-көп рахмет. Тамаша. Енді шешімі бар бағдарламасының атынан мынау сіздің балаларға ойыншықтарды дәл қазір студияға тапсыруға рұқсат етіңіз. Мінекей біздің кішкентай балапандарға сый сияпат. Келіңіздер, сіздің ұланыңызға, ал ары қарай өздеріңіз таңдап ала қойыңдар, иә? Ұнатқандарыңды. Опа. Мына доп саған өзі домалап барған екен, мына доп сенікі болатын секілді, мінекей. Алла разы болсын, рахмет. Енді қазақ елімізге, немізге мыңда рахмет. Аллаға шүкір. Бауырларымды айтып жатыр ғой, апамды айтып жатыр ғой, басқа келмей түсінбейді ғой, түсінбейміз ғой. Бұндай нәрсе дұшпаныма тілемеймін. Өте ауыр екен, басқа нәрсені көтеретінем, бұл өте ауыр екен. Балаларым анада шеше деп, ана деп жылағанда қатты жүрегім ауырды. Біреулер мама деп, балалар жанымның несін келін баласы барып нетіп атса қарап қалады, соң шешесін ойлайым екен. Сол кездерде өте ауыр екен бұл жағдай. Аға, бұл өткенді айта бермеңіз, болашаққа сеніммен қарайық. Енді апа айтқандай жаңаға. Қайыстықпен қарайық. Иә, басқа салмайды, түсінбейді екен. Мен мұндайды ойламадым. Сіздерге мыңда шүкір, рахмет, Алла разы болсын. Тас түскен жеріне ауыр дейді. Біздің сый-сияпатымыз, біздің елдің көрсетіп жатқан көмегі әрине сіздің қайғыңызды басып өтін ол жоя алмайды. Мына елдің қылған көмегі, жасап жатқан қайыры, өсіп келе жатқан балаларға елге, ертеңге деген сенімді тәрбиелесе, бұлардың да жүрегіне мейірім
нұрын құйса деген ғана біздің кішкентай үмітіміз бар. Және сол үмітіміздің ақталарына кәміл сенеміз. Өйткені Асқартау әкесі сіз барсыз, сіз аман болсаңыз, бұл балапандарында болашағы жарқын болар деген ойдамыз. Бүгін сізді арнайы қоныс тойыңызбен құттықтап келіп отырған қазақ ән өнерінің белгілі әншісі Бағлан Әбдірайымов бауырымыз келіп отыр. Сіздің құрметіңізге бір тамаша ән орындасам дейді. Қабыл алайық. Сенде кезінде шек боламан алық бол сезімге бәрібір сол келіп тұрар айналға өзің жаққан отың бар ғой көзімде Бүгінгі бағдарламамызда мінекей үлкен бір отбасының басындағы үлкен қилы тағдырды тарқаттық. Балалар баспаналы болып, жан достың көңілі бір жайланғандай. Орта жолда атың өлмесін, орта жолда қатының өлмесін дейді қазақ. Жақындарымызды көз тірісінде бағалайық. Ел болып,
бәріміз бір-бірімізге көмектесейік. Бүгінге осы, өздеріңізді және адамгершіліктеріңізді сақтаңыздар.